Украина мен Ресейді татуластыру үшін Қазақстан қолдан келгеннің бәрін жасауға әзір. Бүгін Қ.Тоқаев кескескен соғысты тоқтату үшін қос тарапты ортақ мәмілеге келуге шақырды. Өкінішке қарай Минскідегі келіссөздер тек қағаз жүзінде қалды, себебі әскери ұрыс әлі де жүріп жатыр. Геосаяси жағдай тіпті ушыға түсті. Енді осы Украина аумағындағы ұрыс-керісі дереу доғару үшін мемлекет басшысы қажетті қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді. Тек сенім керек екенін тілге тиек етіп, бейбіт өмірсіз дамудың болмайтынын еске салды.